Баршаңызға сәлем достар, сіздермен қайтып келген Жадыра. Бүгінгі видеода осындай бесконечная анимация жасауды үйренетін боламыз. Егер де видео қызық тұратын болса, онда соңына дейін көріңіздер. Міндетті түрде видеоға лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар, және де әріптестеріңізбен бөлісе отырыңыздар. Ал енді осындай анимация жасауды үйреніп бастайық. Ол үшін бізге жаңа парақты ашайын. Мышканың оң жағын осы ақ парақтың үстіне басамыз. Формат фонын таңдаймыз. Және цвет деген жерден бір қою көк түсті таңдайық. Қойдық. Енді ставка, оның ішіне фигуридан дөңгелек фигураны таңдаймыз. Shift батырмасын басып отырсаңыздар, дөңгелек өте ровно әдемі шығады. Шықты. Енді контур фигуриға барып, более светлый көк түсті берейік. Заливка фигуридан нет заливки дегенді таңдаймыз. Және эффект фигури деген жерден чуть подсветка берейік. Осындай дөңгелек сыздық. Енді анимацияға барамыз. Осы жерден, вход деген жерден кез келген бір анимацияны таңдаймыз. Мысалға появление. Осындай болды. Енді мұнда добавить анимацию деген бар. Осыған барамыз да. Выделение деп тұр. Осы жерден біреуін таңдаймыз. Мысалға изменение деген. Көлемін үлкейтіп, қайта кішірейтіп отырады. Сондай анимация қосайық. Қазір көрсетейін. Осылай. Үлкейді. Қайтадан бұл кішірею керек. Мен мына жерде стрелканы, келесі деген стрелканы, клавишаны басқан кезде ғана жұмыс жасап тұр. Ал бізге бұл өздігінен ешқандай қозғаусыз жұмыс жасау керек. Ол үшін не істейміз? Мұнда образ анимация деген бар. Жоғарыда. Осыны басамыз. Жасыл түстегі вход, слайд енді басталған кездегі, осы фигураның енді кіріп келген кездегі анимацияның түсі. Сары түс бірыңғай тоқтаусыз жасалатын анимацияның түсі. Мына жасыл түсіні басамыз. Мышканың оң жағын басып, параметр эффект дегенге барамыз. Бұл направление, мына жерде снизу деп тұр. Бұл қай жақтан шығу керек. Соны таңдаймыз. Мысалға, оң жақтан келсіне, справа дек, звук тауып тастаймыз. После анимации ештеңе қажет емес. Мына жерде қандай түске айналу керек, соны негізі қойсаңыздар болады. Время. Мұнда запускке барамыз. С предыдущим дегенді белгілейміз. Задержка. Задержка, мысалға бір анимация шығады, содан кейін кішкене задержка болады, осы анимация шығады, осы фигура шығады деген сияқты кішкене задержка қоюға болады. Біз оған қоймай қояйық, қазір келесіне қоямыз. Продолжительность. Мысалға 3 секунд деген жайдек, немесе қолмен жазуға болады, 6 секунд, 7 секунд, 15 деген сияқты. Повторение. Бізге повторение керек жоқ. Бұл қайта оң жақтан шыға берудің қажеті жоқ. Нет дегенді басамыз. Анимация тексті деген болған керегі жоқ. Окейді басамыз. Оң жақтан былай шықты. Енді келесі сары түске барамыз. Мышканың оң жағын басып отпайық, жай үстінен 2 рет шертсеңізде жеткілікті. Енді бұған, бұл сары түстегі анимация, айтып отырмын, до конца тоқтаусыз жасалу керек анимацияның түсі сары болады. Бұған время дегенге барамыз. Запуск. Тоже с предыдущим дегенді белгілейміз. Задержка қоймаймыз. Продолжительность. Давайте 5 секундқа қояйық. Повторение дегенге біз до окончания слайда дегенді таңдаймыз. Сіз келесі слайдқа өтем дегенше осы анимация тоқтаусыз жүріп отыру керек. Сол үшін эффект. Мына жерде размері қандай болып өзгеру керек. Мен крупный дегенді белгіледім, 150 градус, 150 градусқа дейін ол үлкейеді. Осы настройканы қалдыра береміз. Плавное начало, плавное окончание дейді. Кішкене бір уақыттарға былай өзгертеміз. Плавное окончание дегенді более көбірек қылып қоямыз. Жай былай белгілей салдым. Автовоспроизведение дегенді белгілейміз.
звук қажет жоқ, затемнение қажет жоқ. Мінекей окейді басамыз. Мінекей үлкейді и обратно кішірейіп жатыр. Байқадыңыздар ғой. Енді осыны үлкейтіп, слайд үлкейтіп қарайық. Мінекей мен ешқандайда мен батырманы басқан жоқпын. Бұл өздігінен қосылды, өздігінен үлкейіп кішірейіп жатыр. Және бұл тоқтаусыз жүретін болады. Мінекей бірінші фигурамызды жасадық. Енді болған тағы да дөңгелек фигураны алып ортасына сызайық. Мінекей светлый көк түсті фигура еттік. Нет контура деп контурын алып тастайық. Эффект береміз бе? Бір эффектін бере салайық. Енді осыған да анимация қоямыз. Тоже бұған екі анимация қоямыз. Анимация вход қандай қыламыз? Выцветание дегенде. Осыны таңдайық. Және мында добавить анимацию деп тұр. Осыған мысалға цветление, цвет заливка, цвет объем, прозрачность. Давайте мындай басқа түске айналатындай анимация берейік. Енді мына жерде образ анимация деген барамыз. Мына жерде шатасып кетпеңіздер. Бірінші қойған, бірінші және екінші жасыл сары болып тұрған. Бұл ең бірінші қойған, неке мына сыртында тұрған дөңгелектің анимациясы. Қайсысы екенін мысалы білмей шатастырайық. Қазір мына жердің барлығы нелерге толады, анимацияларға. Сол кезде шатасып кетіп жатсаңыздар, просто анимацияның үстіне бассаңыздар, қайсысы екені көрініп тұрады. Мінекей мына ортасына дөңгелектің анимациясы, мінекей мына екеуі 4 деп тұрған. Енді мынау жасыл түске барайық. Запуск с предыдущим дегенді басамыз. Барлығыны да соны қоямыз. Енді осы фигураға вот не задержка қоюға болады. Мысалға 0,3 секунд. 0,3 секунд деген белгілейік. Яғни мынау сыртында дөңгелек шығады, сосын 0,3 секундтан кейін барып мына дөңгелек шығатын болады. Продолжительность очень быстро дейік. Повторение керегі жоқ. Кіретін вход деген анимацияға повторение қажет жоқ. Эффект болды. Енді сары түсті анимация барамыз. Время тоже запуск с предыдущим. Задержка керек емес. Продолжительность кішкене жайырақ болсын. Давайте 5 секунд дейік. И повторение дегенге до окончания слайда. Окейді басамыз. Неке көрініп тұр ма? Басқа түске айналып жатыр. Қайтадан өзінің орнына келді. Жарайды, қазір үлкейтіп көрейік. Мінекей. Ана басқа түске айналып жатыр. Мынау үлкейіп кішірейіп жатыр. Қайтадан анау өзінің түсіне айналып жатыр деген сияқты. Неке өзгерістер болып жатыр, я? Көрініп тұр ғой. Ал енді келесі фигураны қояйық. Вставка фигуры, одан дөңгелек фигура алайық тағы да. Бірақ бұны более кішкентай қылайық. Заливка фигуридан более розовый цвет қылайық. Контур фигуридан контур алып тастаймыз. Эффект фигуры деген жерден подсветка берейік. Тек қана мына алты түсті ғана емес, басқа түс беруге болады. Ол үшін другие цвета подсветки дегенге барамыз да. Керекті түсті таңдаймыз. Мен розовый цвет таңдайын. Енді анимация дегенге барамыз. Мына жерден вход дегенде қайсысын таңдаймыз? Давайте увеличение дегенді алайық. Мінекей үлкейді. Енді добавить анимацию деген таңдаймыз да. Мына жерден кез келген бір таңдайық. Бұғанда изменение дегенді берейін, потому что мынау и мынау екеуі бірдей қозғалып тұру үшін. Енді образ анимация дегенге барамыз. Да, жаңағыдай. Жасыл түске барамыз, екі рет шертеміз. Время деген жерге с предыдущим дегенді басамыз. Задержка дегенге, задержка қойсаңыздар болады. Давайте 0,5 секунд деген. Жоқ. 0,2. Өте ұзақ кететін шығар. Продолжительность 1 секунд бола берсін, тезірек шыға берсін, повторение керегі жоқ, потому что бұл вход деген анимация, оған повторение қажет жоқ.
эффект қажет жоқ, болды. Окейді басамыз. Енді астындағы мынау сары түсті анимацияға барайық. 2 рет шертеміз. Запуск тоже с предыдущим. Задержка керек емес. Продолжительность дегенді 5 секунд қылайық. Повторение до окончания слайда. Эффект дегенге барамыз. Размер жаңағыдай 150, жаңағы мына неге фигураға берген секілді. Плавное начало кішкене. Плавное начало деген ең басында дөңгелек кішкентай кезде, енді үлкейіп бастаған кезде жаймен үлкейіп басталады. Аяқталған кезде тоже жаймен барып аяқталады. Ең үлкен көлемге келген кезде жаймен барып аяқталатын болады. Бірден үлкейіп, бірден кішірейіп кетпейді, короче айтқанда, бірден тоқтай салмайды дегенде. Внезапное окончание деген керек емес. Автовоспроизведение дегенде қоямыз. Окейді басамыз. Мінекей, жаймендеп үлкейді. И қайтадан кішірейіп жатыр. Мінекей дұрыстап қойылды анимация. Енді келесі анимация мінекей мынау осыны қоямыз. Мінекей мынаны қойдық, мынаны қойдық, мынаны қойдық. Енді мынау үлкен анимацияны қояйық, давайте, фигураны. Ол үшін вставка фигураға барамыз да. Мына жерде мінекей көрініп тұр ма, дуга деген не бар? Фигура бар. Осы фигураны пайдаланамыз. Мышканы бір рет шертеміз. Мышканың сол жақ батырмасын басып отырып, мінекей көрініп тұр ма? Мінекей фигура сызылып жатыр. Осыны аламыз да біз үлкейтеміз. Мінекей мына жерде мынау сары нүкте тұр ғой. Осыны аламыз да басып дөңгелек қылып сызамыз. Бірақ до конца екінші сары нүктеге дейін жеткізбейміз. Мінекей үлкейттік. Тағы да үлкейтеміз. Мінекей көрініп тұр ғой, үлкейіп, мынандай фигура сызылып жатқаны. Мына екі сары нүктені қозғап, арасын кішкене ашамыз, жақындатамыз. Мінекей мына екі орта, екі сары нүктенің ортасы ашық. Енді бұған контур фигура дегенге барамыз да, жаңағы розовый түсті берейік. Осы жерден контур фигура дегенге барып, толщина деген жерден өте жуанды таңдаймыз. Одан кейін мышканың оң жағын басамыз. Формат фигура дегенге барамыз. Так, мына жерде линия дегенге барамыз. Осы жерде қарап отырсаңыз, ширина деген бар. Мына жерде 6 деп тұр. Осыны ақырындап үлкейтуге болады. Мысалға 20 деп алсаңыздар үлкейді. Немесе 50. Мысалы, 50 деп қояйық. Өздеріңізге ыңғайлы етіп қойсаңыздар болады. Енді мынаның басы мынандай сызық болып тұр, ал бізде мынадай дөңгелек шығу керек. Ол үшін осы линия деген жерде тип завершения деген бар, мінекей. Осыған барып, скругленный дегенді таңдаймыз. Бұл кезде бізде дөңгелек болып шығады. Анимация дегенге барамыз. Мына жерден вход деген жерден масштабирование. Так, вращение ыңғайсыз. Часовые стрелки. Так, осыны таңдаймыз ба? Қайсысын көреміз? Возникновение. Вылет. Давайте осы вылет деген таңдайық. Мына жерде параметр эффектов деп тұр. Осы жерден бұл қай жақтан келу керек, сонда таңдауға болады. Снизу справа дейді, былай таңдауға болады. Немесе сверху справа дейді, былай таңдауға болады. Давайте справа деген таңдайық. Енді для прикол. Енді добавить анимацию дейміз. Мына жерде вращение деген бар. Былай айналып тұратын анимация. Енді осыны реттейтін боламыз. Тоже область анимация дегенге барамыз. Мінекей, мынау біздің фигура, мінекей, 7-ші, дуга 7 деп тұр. Енді осының жасыл түсіне барамыз. Мышканы сол жағымен 2 рет шертеміз. Запуск с предыдущим деген белгілейміз. Задержка, давайте задержка 0,4 секунд деген. Продолжительность 1 секунд қылайық. Повторение керек емес, потому что бұл жаңа айтқанда жасыл түс ход оған қажеті жоқ.
направление справа, плавное начало, плавное окончание. Давайте кішкене плавное окончание дегенге бір уақыт өткізейік. Направление справа дегенді белгіледік жаңа. Окей дегенді басамыз. Плавное окончание деп белгілеген кезде тоқтайды ғой мына фигура. Сол кезде бірден тоқтай салмайды, ақырындап барып тоқтайды. Сол үшін плавное окончание дегенді қойдым. Енді мына сары түске барамыз, екі рет шертеміз. Запуск тоже с предыдущим. Задержка қажеті жоқ бұл кезде. Продолжительность ақырындап болса, давайте 20 секундты белгілейік, ал повторение бізде до окончания слайда. Эффект мына жерде количество деп тұр. Полный оборот дегенді белгілейміз. 360 градусқа айналу керек. Және сағат тілімен немесе сағат тіліне қарсы. Сағат тілімен деген белгіленіп тұрген автоматты түрде солай тұра берсін. Давайте. Енді плавное начало, плавное окончание қоямыз ба, қалай қоямыз? Қоюға да қоймауға да болады. Автовоспроизведение. Давайте қоймай жасап көрейік. Окей дегенді басамыз. Айналып жатыр, көріп тұрсыздар. Енді осыны бір жола үлкейтіп қарайық. Мінекей. Ақырындап біздің анимациялар өз жұмысын жасап жатыр. Вставка, оның ішіне фигураға барамыз. Мына жерде мынадай төртбұрышты фигура бар. Осыдан давайте нет контур дегенді қояйық. Заливка фигураға барып, любой бір түсті бере салайық. Оны бұлай астына қарай жылжытамыз. Жартысын ғана көрсетіп, бұған анимация деген жерден мынадай ғана анимация беруге болады. Плавное приближение деген. Осындай давайте анимация берейік. Және осыны копировать етеміз. Мында вставить етеміз. И мына жердегі үстінде тұрған стрелка арқылы жылжытамыз. Чуть көлемін өзгертейік. Өзгерді. Бір как-то ром секілді бұлай жылжытып, мында жоғарыға қарай әкелейік. Бұнда түсін осындай алып қоя берейік. Бұған ешқандай анимация қойып қажет жоқ, потому что біз мына фигураны копировать еткен кезде анимациясымен бірге копировать етіледі. Екеуінде бірдей анимация қойылады. Так. Бірақ мен мынаны ұмыттым, нен үстін басайық фигураның үстін. Область анимации. Осы екі фигураға барып, запуск дегенге с предыдущим дегенді белгілейік. Мен осы настройканы ұмытып кетіппін. Продолжительность 1 секунд бола берсін. Давайте окей. Енді келесі 9-шы тоже с предыдущим. Так, болды. Мен осы нәрсені ұмытып кетіппін. Енді келесі анимация бұл бізде дөңгелек. Қазір мен дөңгелек сызып аламыз. Бұның контурын мысалға жасыл түске бояймыз, ал заливка жоқ деп аламыз. Және контурды толщинасын өте қалың етеміз. Эффект фигураға барып, мына жерде түрлі эффекттер беруге болады. Рельеф деген біріншісін таңдайын. Мына жерде поворот деген жерден әртүрлі кез келген біреуін таңдай салайық. Мысалға мінекей мынадай бір түрі 3D сияқты әдемі фигура шығады. Осындай қояйық. Бұған анимация береміз. Панорама мысалға, появление, фигура. Давайте осы фигура деген қояйық. Енді мына жерде параметр эффект деп тұр. Ол қалай шығу керек? Соны көрсетіп жатыр. Круг. Мына жерде от центра с краями. Давайте ладно. Область анимации деген жерге бармайық. Мына жерден запуск дегенге барып, с предыдущим дегенді белгілей салуға болады. Өйткені біз басқа анимация бұларға қоймаймыз. Так, енді осыны копировать етіп, мына жерге вставить етейік. И бұның түсін формат фигураға барамыз. Контур фигуры деп, бұл жерде түсі контурға ғана белгіленіп тұр, соны ұмытпаңыздар. Кез келген бір түсті таңдаймын. Мысалға мына түсті таңдап, ал бұның көлемін
сәл басқашалау қылайық, иә. И бұны орнына ауыстырайық. Енді үлкейтіп бір рет қарап көрейік. Мінекей. Мен ешқандай батырманы басқан жоқпын. Барлығы автоматты түрде шықты. Және ешқандай дәл қазір кнопканы басып отырған жоқпын. Барлығы тоқтаусыз өздігінен жүріп жатыр. Енді мына жерде менде текст бар. Осы текстті қосып жаза кетейін. Қалай жазу керектігін көрсете кетейін, хотя копировать етіп қоя салуға болады. Вставка фигуры, төртбұрышты фигураны таңдаймыз. Мінекей қойдық. Заливка фигуры ақ қыламыз, контурын алып тастайық. И давайте үстіне екі рет чертеміз де керекті текст жазамыз. Барлық фигураларды қойып шықтық, анимацияны беріп шықтық. Енді үлкейтіп көрейік тағы да. Вот. Прям мен үшін өте вау дейтін эффект болды. Өте вау дейтін анимация болды. Сіздерге қалай? Бұның жасалу жолы, жалпы мынандай әдемі анимация шығып жатқаны сіздерге ұнап жатыр ма? Егер де ұнап жатқан болса, міндетті түрде видеоға лайк баса кетіңіздер. Комментарийге сұрақтарыңыз болса қоя кетіңіздер. Және әріптестерімізбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Және де каналыма тіркеле кетіңіздер. Тағы да осындай түрлі лайфхактармен, түрлі сіздерге пайдалы ақпараттармен бөлісуімді қаласаңыздар, комментарийге жаза кетіңіздер. Өздеріңіздің ойларыңызды да жаза кетіңіздер. Мүмкін менде бір сіздерге ұнамайтын бір жері бар шығар, мүмкін түстері сәйкес келмейтін шығар, мүмкін тағы бір нәрсе. Давайте сол туралы комментарийге жаза кетіңіздер. Және де каналыма тіркеліп, колокольчик басуды ұмытпаңыздар. Алда Құдай қаласа тағы да пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламын.